туған тілләрін оқытуға бәйлі қанын проекты бойынша халет кеше отырышқа санаулы күннәр қалып бара. Уақиға алдынан милли харекетлер тынмай. Білгішілер, милли активистлар һәм ата-аналар бүгінге нишек әзірләне һәм нинди үмітлер бағлы. Эфирда тояну нұқтасы тапшыруы. Есенімсіз. Хайырлы кеш, мұхтарам жәмәғәт. Алда яңғыраған фикірге қарашығызны түймел аршыда жеткіре аласыз. Яшілге басып келешуіңізді, қызылға басып келешмеуіңізді ақ нейтралитет формасында. Есігізге түшіреміз, Россия мектеплерінде туған тілдерді үйренуді ихтиярға қалдыру турындағы қанун үлгісі Россия думасында 19 июньде қаралашақ. Күз күні қаралырға тиіш еді, міне оны нешіндір тезлетіп, нәқ міне 19 күні қарай башларға болдылар. Не бұл ашықтыру ғуман алғанда фәнде сау бойы нәрсе білен бейледі бұл есіз, міне себебі неден ғыбарады? Нешін күзге қадар күтмәске айтек? Күзге қадар башқа ситуация өзгерірге мүмкін. Экономикада башқа жерде маның қойғысы болмас. Тезірек бітіресі нәрсен алдарақ бітіресілер келі. Тік мақсат. Россияда бір тіліні қалдыру, бір дініні қалдыру. Ең бірінші Татарстаннан башлап. Шының не ішін дейм, Татарстан білен үшін халеті болса тіліні бітіру. Башқа республика білен проблема болмайшақ. Шының үшін бізден оша алар. Бірақ экономик кризис, әм башқа проблемалар келіп шыққанша. Әм тағым бір себебі бардыр деп ойлаймын мен. Халық көтеріле, Россия халықлары, рус болмаған халықлар, милли республикалар көтеріле, ай сайын, атна сайын көтеріле, қазір бұл ғамәлләр милли харекетлеріні көтерділер, милләтлеріні ұяттылар, һәм бұл ұяну дауам етәшек, шуңа күрә тизрәк әле хәл итеп қоярға телиләрдер деп ойлаймын. Көрінә, ләкин маңа қарап кына минемчә халық туктамас. Башта халық ничектер моңа ихтибар итмәде, ғауам, масса. Әмме біраздан мына халық инде аңлый башлады. Бу бит тел. Ул ғадәти аралашу чарасы гына түгел, ә милләтнең асыл сифаты. Һәм шуңа күрә мында теге руслаштыру сәясәтенең иң беренче телдән башлануын халык аңлый башлады. Менә бу бик мөһим сифат. Һәм хәзер менә кем белән чарашсаң да, хәзер инде күңелендә татар җаны булган кеше моны уйлый. Менә кашан, менә монда ни өчен күзгә күчерелгән, мин була уйлыйм. Хәзер халык кузгалды. Әгәр дә күзгә кадәр булса, милли хәрәкәт, теге бездә генә түгел, якуты башкалар ныклап кузгалып, үзләренең фикерләрен ныграк җиткерләр иде. Менә җитәкчелек шушыннан куркып, ашык-пошык менә 19-ына хәзер куйган. Бұл мәселе. Мен шушылар ғана түгел, Кавказда бик шаулы. Мен башқалар. Башқа республикалар, Кабардино, Балкария, Дагестан, анда бик қатлаулы халлар. Хам экономик яқтан алар Татарстан қарата, әлбетте, нашарақ халетті. Шуан көре мұнардан да көркіп, бәлкі бұл законна ашықтыралар. Мәсәр абы, ұзақ дәшмей тұрдық түгіл ме? Ұзақ еқладық түгіл ме? Енді сұңырақ олынабыз түгіл ме? Бізге міне бұл дәуіндәтін әрсеге керек. Не үшін біз шушындай халда ешерге тейш? Біз бет бір бүттен бір әйбір сұрамыз. Өзіміздің туған тілімізді сүйлесір үшін біз кісілерден рұқсат сұрарға тейш. Әйтерсім келе бір әйбіріне. Татар халқы шылай яратылған деп ойлайм. Оқыған сайын кішінің аңы өсерге тейш. Ә татар милләтінің аңы өсмей. Ол өзінің кім екенін аңламай, биіклігін аңламай. Нәрседен келе? Урысқының рухына ярар үшін өзінің жанын сата. Әлі артық... Әсәр әфендіге мен қошылам. Тоқталы, мені ол сынға қалдық ма деген сұрауға менің де өзімнің фикірім нәйтем әлі. Бік көп сынға қалдық. Біздің 10 ел бар еді, бірінші 10 ел азатлық. Біз әнді бар нәрсені халеті бұлайды. Түздік ме біз оңламадық ма? Түзуіне төгіл. Біз нәрінде мақсат қойдық, дәулетін нендей мақсат білен алып барды өзінің саясатына. Еміш, Татарстан суверенитетінің милли түсмірі болырға тиіш түгіл. Мұнан шуннан келіп шықты. Бір район өзеклерінде аштырмадық татар мектеплері. Ашылған татар мектеплерде барсы жәмәғатшілік тұрышылығы білен ғана ашылды. Милли университетін болдырмадық. Тілемедік болдырырға. Соның білен сұңға қалдық. Сұңға ғана қалдық, әм сұңға қалуын дауам етебіз. Әлбәтті әсхәр ауи, Фәндәс Шәкіровичның фикірі білен мен риза, шынанда бұл ашыну дұрыс. Ләкін онда ешқына біз әйтәбіз, бізні тыйдылар, бізні шығармайлар урамға, бізні үндәмейлер дегені, мұнамын сәті бізні бір кімді әлі тыймай,
Біз борчылабыз тотарларға қыстап күшіліп тапмағы. Тотарлар өзлері көптен уяндырға тиешеді. Оның шулық язушылары, шулық татмеди газетлерді әшіліген журналистлары, шулық артистлары, театрлары бар. Неше бұл біздің тотар еқлап кеткен, неше біз 90-шы иларда тотар іштемегі өзегін ұйыштырып, ұлы ақытта біздің 100 мүң арча, миллион арча имза да жилды. Митин кәкелелері егірме, яғни халқыбыз нендедір оқша үшін башқа көбілімі ұйықылап кетті. Мұның үшін дәулетнігіне түгіл өзіміздің әм өзіміздің милли қаракатларымыздың да сұрарға тейір. Ерекілді сөз, бұл әлігі де баяғы біздің ғайыплені үзілі түгіл мә? ғайыплені әлбәтті әміне ғайыплен тапқа жемілірек көбік. Бұл шырақта, бірінші шыратта өзіміздің тарқолықны тұқтатырға еді. Шынки бұл мәселеде татар милләті ол бір фикірді. Әйтік, мұнда ғайыпташларға керек мен, мұна еміш депутатлар шынды қарар қабыл еттілер. Ол мәселенің түбіне шығып текшірсен, бұл қарарыны депутатлар қабыл етмеді, аны қабыл етті федерал өзек, аны шулай аңнатырға керек халыққа да. Әлбәтті, қарар қабыл еттілі Қазанда түгіл, қарар қабыл еттілі Мәскеуде, әмі бізге өз фикірімізді бірден білдіру керек. Хәм бүгінгі күнде біздің күшіміз ол күшілі министрда түгіл. Министр мұны қал етмей, татмедияның директоры мұны қал етмей. Татардың күші бар мұ, йоқ мұ, мұна шуны әйтәсім келе. Бүгінгі күнді бұл закон мәселесінде дөулет думасында іш бара. Мұна нишарадан бішара, әмі біздің позициябыз бүгінгі күнді әмін күшілі деп саным. Шынки дөулет думасында Милли комитет жетекшісі Илдар Гилмаддинов ішіне мен дұрыс алып бара деп саным, шынки өзім Дума тарапынан ұйыштырылған түгәрәк үстелде де қатынаштым Мәскеуде, түмен Перімдегі жиында біз қатынаштық, түбен Новгородтағы жиында қатынаштық. Түп бәлі мен нәрседе деп ойлайм. Бізге татарларға бір-бірімізді үгітлеуден пайда жоқ. Біздің позициябызды басқалар аңламай. Бізге айтарлар, міне татарлар тағын бір тұзға язмаған, бір кімді аңнамаған нәрсе сұрай деп әйтәлер де, башқа милләтлер, башқа халықлар шуңа ұшанған кібік келіп шыға. Біздің позициябыз аңлайышлы түгіл, біз міне өз қазанымызда қойны-қойны, біздің білен күрәшу бик жеңіл болып шықты кібік. Әйтәсім келе, біздің фикіріміз ол дұрыс, әмі ол башқаларға аңлашылмай. Біз міне бұл ішіні түгел жеріне жеткіріп ішлей алмаймыз. Мұны Кавказ республикаларына да аңлату керек, мұны Сібір республикаларына да аңлату керек. Мұны сон ғына кетіресім келе, Россияда бүгін 200-ден артық тіл бар, шуның 30-ы ғына нендедір көлемді мәктепте үйрәлінілі, шуның 7-сінің ғына дәрісліклері бар, шуның 1-сінің ғына татар тілінің ғына бүтін дәрісліклері яқланған, сертификация ұзған, қолған тігі 30-ын бүгін япсаң да, аны құқықы яқтан міне деген етіп ябып қоярға мүмкін, шынки ол тілдер мәктепте оқытылырға бүгін әзір түгіл. Себебі бұл милләтлер ғайыплы ма? Йоқ. Біздің мәғариф системасы, дәулет саяси системасы, міне бұл 200 тіл бар екен, 30-ы ғына үйренілі екен, бұл өзі кімшілігінде 30-ға ғына қалған екен, 30-ның 7-сінің ғана дәрісілігі бар екен, бұл бітінде бик зур ғайып, дәулетнің де ғайыбы. Сіз айтырға тиіш бір фикіріне, нендей фикір? Мұнда біргіне фикір. Орыс дәулеті бүтен халықларға ешерге үйрек бермей. Менің фикірім, мұна екі жүмле білен әйтілі. Тіл турында сүйлегенде, ялған тезислардан баш тартырға керек. Біріншіден, милли тілләріні үйрену, дәулет рус тілін үйренуге зиян кетіредіген ялған тезистан баш тартырға керек. Татарның татарша білуі, якутның якутша білуі, ол рус тіліне зиян кетіретірген әйбір түгіл. Екіншіден, татар тіліне қарата шып шынлап ненужны язык деген формула қолдана бастадылар. Керек мәген тіл. Ол бізге керек мі, йоқ мі, аны бізгіне біле алабыз. Якутқа, Дағыстанның аварына ол тіл керек мі, йоқ мі, ұлғына қалетілі. Аңа дөулетті, башқа милетті қысылырға
Хишкина да дифференциал киргетиш. Хем бу эйбрлен хариткен уақытта бір түрлігіне қанун түгіл, әмін ашушынан дифференциал рәуіште келіп, милләтнің өзінің қарар, өзінің мүнәсәбетін, өзінің қарарына, өзінің қарарын шығарға, шуңа таянырға тиеш. Міне біздің тіп қата Мәскәуінің шында. Әлбәтте, тіл үйрену мәселесін субъектларға, а субъектларда хатта муниципалитетларға тапшыру ол дұрысырек болар еді. Шынки Мәскеуден тұрып, Дагыстанда, қойсы районда нинди тілні үйренерге екенін біліп болмай. Мәскеуден тұрып, біліп болмай Татарстанда. Біздің мәтбуғат 90-шы жылыда, еркін шоғында, халық 50-60 мың жыл айды мейданға. Ә халыққа артың білен айырылғаш, халық тәшіл яғы білен ауырылды. Халық біздірілгеш, дәулетнің нәрсе білен ешегенінен. Ол халық айырла. Екінші, сіз айтасыз мені, Россияның комитет жетекшісі, біздің депутатығыз дұрыс алып бара деп. Нешік дұрыс алып барсын? Ол хуплап шықты мені бұл проектіні қазірге. Ол проект бойынша тілдер мені еріклер әуіште ғариза жазып қана үйренесің. Әмі ол мәжбүрі болса да, бізді тіліні үйрету. Ол хуплап шықмады, біз хуплап шықты деп айтамыз. Дұрыс елден барасын екен, әгел тілің ғариза біләңгіне қолай екен, сенің экзаменің да ғариза біләңгіне болсын. Әгер сенің тіліні олыштырыға, түгесінің мұнсын оқырға мүмкіншілік қоялар екен, мен сені өзің сойла, я орыс тілін, я татар тілін. Егі деген нәрсені тапшырырға да, шынды ек ерек болырға тейш. Я сен русша бізірге реза, я татарша. Ол болмайшы тұрып, бүтінісі әлекеден нашарырақ болып қалашақ бұл закон қолғаш. Әлі қазірге законсызғына әшілі, мен әу әтлік. Яуызлық, законсызғын алып барыла. Бетараф, нәрсе деп айтам, баш-баштақылық білән. Әбу законны қабыл еткеш, ол закон күшіне кіре, ұн мәртебе күшілерек бұла қазіргі заманнан. Законны қабыл еткеш, нәрсе бұлырға мүмкін, мұны тұрдай сілеші, бізіне деометр біз рекламадан сын, бізден айырылмағыз. Татарстан Яңа ғасыр каналында тояну нұқтасы тапшыруы біз дәуам етебіз. Реклама айкеттер алдыннан Айрат сенға сөз келіп жетмеді. Көп фикірлер бәсін келішмеді. Законның яңа редакциясы формулашты. Хамна Еркілді Сөжгелмудинов та шул яңа редакцияны құблап шықты. Әмі біз бұл редакция білен риза тұғыл, шынке анда дәулет тілерінің, республикаларының дәулет тілерінің статусы әйтілмеген ол законы проекта, хам шулайық тілерінің сайлау мүмкінлігі бар. Тілерінің сайлау мүмкінлігі болған шақта, көпшілік бәлке рус тілінде сайларылар, анды шикта бар. Шуан көре бұл законы проект татар тілі өсірші ішін, хам татар тілі мағариф ішін хешті келешмей тұрған законы проект. Ғумен алғанда, бәлі закон қабыл етілмеген. Шуан көрейдегіз, әл жамаат біздігі бүтіндей халлер нашар деп кіне отырып болмай бейді. Біз өзі біздің фикірі біздің жеткіргетілі біз. Нешек болса құлайырақ болыр еді, нешек болса бізге яқшырақ болыр еді. Е, бәлкі сұңырақ уянған біздір. Шылайда бүгін, міне, бүгін Мәскеуде, Башқұртстан, Кабардино-Балкария, Якутия, хам Татарстанның отаналар ұйышмалары есімінен дәулет думысына мінгіләген хатлар тапшырылды. Әдегізәлі видеозыма қарабызы, онар дауам етіргіз. Міне, мұнда біз Татарстаннан 3000 хат жейдік. Хам енді бұл хатларыны дәулет думысы рейсі Володинға, аннарысың Мәғариф Мәғариф комитеті рейсі Никоновқа, хәм Русия президенті Путинға тапшырабыз. Шыннан тұш 17 мінге яқын имза дұсларыбыз, туғанларыбыз башқыртлар алып келді. Хамиді міне 350 имза хат бұрятлар тарафынан коми халқы шулайық езден артық хат жейді. Хәм бұл хатларыны біз дәулет думысына, хәм енді Русия президенті аппаратына тапшырабыз. Әгер де бұл канун қабыл етілсе, демек туған тілдерінің халеті Русияда аяныш бола
деген фикерге келдік. Чынки бірінші жиратта, агер де ол туған тілдер мәктепте оқылмаса, демек, анын кулланыш дәйресі де кими, тарая, демек, біздің милли зиялылар, яғни интеллигенция болмаяшақ. Хамин дәлбетті анын әдәбиеті болмаяшақ, анын масса мәғлумет чарасы болмаяшақ, анын ғымумен иштимағи фикері болмаяшақ. Әлігі фикер біле келешесіз ма, Айрат, сен бет шушында актив қатнашушыларының бірісі, нендей мақсат білен қызаларды тұттығыз? Бірінші шырат алатаналар өз жиылды, бұл ғыммен мене аларға қората тұрған законы проект болды аларын балаларыны. Хамәлі анда құшырға керек башқа республикаларда болды, аларын қатлары бек көпі болмасады. Хам аны да істәрі керек, 50 мін имза жиылды интернетті айырын бір петиция астында, анда шулай тұлысы білен фамилия, есімнер жазылған. Неше миллион татарның 50 мың... Йоқ, ол не, шынлап дегенде бұл санлар бек таяқшы, мұна анды ресурсы арқылы имзалар жейсан. Хәм, шыны әйтерге керек, ғауфы дегіз. Біз қазір туған тілдер тұрында сөз алып барабыз. Әлебет бұл закон республикаларын дәулет тілдеріне де қората басым ясы. Дәулет тілдері шулай иқтияры ирауышта ұқытылырға мүмкен. Хәм шулай проблемаларының бірсі, біз қазір енді жамағатшылық оны аңлай башады, біздің ол тілдерінің оқытуы ғана түгіл, біздің татар тілі мәктептерінің жоқ болуында, енді проблемаларының бірсі шында. Татарстаннан 3000 болу, ол енді бек қорқыныш сан, чөнки Татарстанда маға қадар болды 5000 татар тілі оқытушысы, Татарстанда 2 миллион татар яши, ә мәктепке ерішілер 200 мың. Башқұртстаннан 17 мүн күші жиған, демек башқұрт милли қаракаты, башқұрт милләтінің кәйіп жиған. Бұл бір атына ішіндегіне жиылған нәрсәсіз. Абай алдан сабай дейлер. Мұна әлі хоман берілмеген. 19-ында енді қазір дума ұлтырышым. Несектір мұна біз алданырақ бұл қазірленмеген. Бұл материалларыны кім текшіріп шығаш ұш ос күнде? Ол президент аппаратында, дума аппаратында. Әйтерге керек, біз көп етіп қатылар, өзі біз тарафтан да жібердік. Еш дүрт қат қарбір депутатқа жібердік. Башта аларының бір жауап болса, екінші жауабында енді алар жауап берділер қарбір аргумент бойынша. Хәм қойсы бірлерің фикірлері өзгерді. Қойсы бірлері қатта шалтырата әйті, әйе, біз сізінің білен риза. Анды депутатлар да бар. Шоңа көре, мұна бұл қатлар язылы... Сұн деген фикірмен келшесің мұсың? Юқ, сұн түгіл, мен қалса, мұның тұрында информация таралыр бірінші шыратта. Икінші шыратта бұл қаракатының дәуамы да болыр ала бірсе. Не бұл бізді қаушылар арасында да, егер де шынды кішілер бұлай екен, бірінші мәртәбе ешіткенлер, қушыласылары келе, олар нәрсе шілей олалар? Алар Госдумадағы электронный приемнаға яза ала бүгін ертеге. Анда айрым бір қат язып бұла қарбір депутатқа, е, мәселен, инициаторларына Аршинова деген депутат бар, Никонов ұл Мағариф комитетінің жетекшісі, қам Володин есіміне язып бұла, қам Путин есіміне язып бұла. Бұл бітін нәрсе барлана, бітін сонлар барлана, қаршы келушілер соны барлана ұн. Мүмкен бұл сайтыр едім. Керек екен біт мұна, Фарид Үлдус, Ирек Үлдус өш менің дұстым әйтті, әлбәтті үгіт насихат милеттешлеріміз арасына керек, аңылату керек. Хәр қалда татар халқының, Татарстан татарларының потенциалы бек зор, қазірге аның 5%-ына әшілей. Қызғанышқа қаршы, мұна біздің ерікке, біздің құқықларға қаршы законлар қабыл еткенде, мұна қадар, Сонғы 15 жыл ішінде біз сойлап жіберген депутатлар бірдем тауыш беріп қопладылар. Міне қазеде шынды құрқыныш бар, шынды ұятқа қалуымыз бар, закон қабыл етілген қалды да, онда біздікілерінің тауышы да шылай бірдем болуы мүмкін. Шының үші менім тәқтім бар, міне мен екранға башымыны бұрып, әйтір етім, камераларға башым, жетекшілері бізге мұра жағат, халыққа мұра жағат. Кешікместен алдағы 2-3 күнінде, 2-3 күнде телевизияға келсінің әреді біздің депутатлар, барсы да Россия депутатлары, біздің Дума депутатлары, әм онда жауап берсінің әреді, нешік тауыш беріге жейін алар, әм оларға әйтілсін еді дәулетіміз есімінен. Ол партияның, Единый Россия партиясының біздің обком секретары бар Фарид Хамишин, шының есімінен қатғыр ауышта әйтілсін еді.
бір шығыш ясам ішіда отырмайсыз. Барығызда бұл законға қоршы тауыш бересіз, Татарстанны хорлыққа қалдырмайсыз деп. Міне шол әйтілмесе, ұятқа қалуыбыз мүмкін, оларының бірден тауышы бар. Вақыт әлі бар, біз шанып қалабыз. Бірінші еш ғрупысы отырышы енді ұзды. Туған тілерінің ихтияры қанун проектіна өзгерішілер нәтижесінде туған тілер мәктеп программасында мәжбүри қала, әмі рус тілі де туған тіл статусы олашақ. Бірінші еш ғрупысы отырышында әне шынды компромисқа келділер. Мұның тұрында біз енді ешіттік. Міне, бұл компромис мұсың? Түгіл. Бұл компромис түгіл. Бұл шынанда, міне, біз шынды қатлауылы мәселеге келіп кірдік. Маңа келіп кіргенге енді өзләрі да шат түгілдір аның инициаторлары. Шынки, міне, тәқдім етілген вариантта ұл мәселенің шешіліші түгіл. Қазір рус тілін үйрену қатлауылы дегеннәр еді. Қазір рус тілі мәселесі екі тапқыр қатлауланды. Республикалардың дәулет тілләре келіп кірсе, үш тапқыр қатлауланашақ. Келіп кірдік шытырманға, нешік келіп шығарбыз? Мұның жауабын білуші қызғанышқа қаршы жоқ. Менің екінші бірін айтасым келе тамашашыларға, біз міне бұл мәселеде жалғыз түгіл. Бұл тіл мәселесіне келіп кірген жерде, Достық Йұртында, Татарстан Республикасында ішлеп келуші бүтін милли мәдени автономиялар жетекшілері қатынасында біздің ашық жиылыш болды. Онда міне түрлі фикірлі кішілер бар еді. Әмі дәулет тілдерін мәктеплерде мәжбүрі үйренерге керек деген фикірге қаршы бір кім де шықмады. Хатта татар тілін бик үнеп бітірмеген кішілер де ол фикірін айтмады. Біздің бүтін милли ұйышмаларымыз жетекшілері аңлы. Әгер де милли республика бар екен, анда дәулет тілі әлбетте ол айрым статусқа ие болырға тиеш. Біз татар тілін бүтін космик тіл деп те иғлан етелебіз. Әмі аның дәулет яқлауы жоқ екен, аны алы иғлан етуден не файда? Біріншіден біз жалғыз түгіл. Екіншіден міне жәмәғатшілікке тағын шуны аңнатасы еді. Советлар Союзы шырында. Совет республикалары һәм автономия республикаларда тіл мәселесі бір шамарақ еді. Міне 20 жылдан артық ғұмыр ұзды, біз қазір көрәбіз. Тіл мәселесі бойынша автономиялы республикалар бик нық югалттылар. Демек, Советлар Союзы шырында да милли тілләрні үйренуде тигізлік юғы дейінді ол. Әмі қазір тағында нашар еді деген сөз бет. Міне бұл хақиқатны аңлау бет, бүтін кішіге де келе. Әйтік, шулық 7 миллионнық түркмен халқы білен, бүгін 7 миллионнық татар халқы арасында тіл сақлау мәселесінде енді ойырма шағыштырылық түгіл. Қазақлар білен шағыштырғанда, әйтік міне Арменстанда менің болғаным бар, Россияны бік яраталар Арменияда. Хәтті шынды сөз бар, яңадан құшылсақ та шәп болар еді дейлер, емі? Әмі? Әмі бүтін жерде әрменше өзілер. Әмі, йоқ, әйтік міне көз алдына кетірік Арменстан құшылық дей. Хәм біз аңа айтабыз, біз түгіл енді, міне Россия Федерациясы айты. Алайса, егітлер, әрмен тілі атынаға екі, жеткен ол сізге факультатив болып үйреніңіз деп, тәқдім ясасақ, олар бізге нәрсе деп әйтерлер. Міне біздің еліміз өзінен өзі ол өзін шикли, ирек көбірек болса, аңа бит көбірек халық та тартылар. Бәрбір федерализмні яқларға керек. Федерализмні яқларға керек. Федерализм ол бит елдің сақылы шынлықта. Законда ибет язылған бит біздің. Әлбетте, біз бит бүтіні біз, бұ елдің патриотлары, біздің бүтін ватанымыз йок. Шының үшін күреше біз. Бұ ел бүтіні бізге де яраклы законнар қабыл етсін. Бұ елде бүтіні бізге де оңайлы шартлар болсын. Біз әлбетті зур бой елде ешерге тілейбіз. Әмі тілі бізіні, мәдәниеті бізіні юғалту шарты білен түгіл бітінді. Илі де болсын, әмі құқықлар да болсын. Балдық бойында ұрыс тілін қысалар, ұрыс класларын ябалар деп. Мұсын, әзек кебігінде, бір ұқ ситуация да. Әбіт онда аларын түп жері түгі, аларының Россия бар, татарының үнде бармақ башы қайыр Татарстаны бар, онда да болмағаш, ұл нешілерге тиеш. Мұнда бит бүтін, не екінші сұрақты. Құрметлі жәмәғат, аңлауымша біздің бүгінгі сөйлесу, біз бір тапшыру біленгіне тәмамланды. Шыңа көре тамашашыларымызға да айтып кетесі, біз келе біздің сөйлесуінің дауамын келесі шығарылышыларда көрірсіз. Бүгінге сау болашабыз. Есен емін болығыз.